Бәрін сәлем, Олимпиада чемпионы боксшы Ермахан Ибраимов Қазақстанда тұратын кедейлердің жағдайына олардың жалқаулығы мен еріншектігі кінәлі деп сұхбат беріпті. Сол сұхбатынан қысқаша үзінді көріп алсақ. Қазақстан Республикасынан тұратын кедейлер кедейлік үшін өздері ғана кінәлі ме сонда? Мен ойлаймын, олардың жалқаулығы кінәлі. Олардың еріншектігі кінәлі. Олардың мына алға ұмтылмаудың айтады сол кінәлі деп санайды. Енді Нұржан Байғожин бұл спортшы билікке жақындай түсіп, қанжығасы майланып, режимнің кезекті пешкісіне айналып, сақалы ағыра жасқа келгенде сол ортаға әбден бейімделіп кеткен сияқты дейді. Жарас Наурызбаев, біздегі билік жүйесінің өзі қарапайым ауыл халқы мен жұмысшының құқығын ескермейді. Олардың бәрі бай адамдардың байуына ғана жұмыс істейді деп жазады. Әли Өскенбаев, ауыл халқын қаралай бергенше, билікте отырғандарға сол ауылда зауыт фабрика ашу керектігі жайлы неге айтпайсыз деп сұрақ қояды. Ал Лаура Абдулдаева, ең үлкен марапат билікке жағымпаздану емес, халықтың ықыласына бөлену еді ғой. Енді халықтың алдында медаліңіз көк түйін болып, абыройдан жұрдай болдыңыз деп отыр. Бірақ Серік Жолдасбай, қазаққа Ермаханнан еш қауіп жоқ, нағыз қауіп. Көлеңкеде отырып елді тонап жатқан көсемдерді емес пе деген екен. Міне Бауыржан Серікбаев та Ермахан Ибраимов арамдығы аз, зияны жоқ, елге пайдам тисе екен деп жүргені көрініп тұр. Оның да қателесуге, қатесін жөндеуге мүмкіндігі бар деп айтыпты. Сонымен менде бүгінге осы. Азаттықтың желдегі парақтарына жазылыңыздар, лайк басып пікір қалдырып тұрыңыздар. Келесі кездескенше.